Черкестен сөйлейміз, күн яхшы болсын, бағалы радио тыңдаушылар. Эфирде Республикалық радиодың Ноғай бөлігі. Басылаймыз өнершілік дүниесінде деп аталған радио бөлімімізді. Менде қонақта менің іс жолдасым, менің коллегам, шоумен, енді журналист Даниал Исакаев. Даниал, қош келдің бұл бізге студиямызға. Сау болыңыз, саламат, сау болыңыз. Тек нөнерді біз екі хабарлар естік. Сен, ең бізім Ноғай қызымыз, Жанна Мусаева, сіз әзірлене сөйлі бір ел шықпаға Бухарада икон фестиваль басланады. Соның ақтан айтсаң екен, кімлер барадылар, не манемен барасы, не зат алып барасыз? Өзбекистан ман қатынас екі ел арасында басланды. Жаннады ол заман көріп, ерлаған, әргерлаған шақырдылар фестивальге. Ол заман достық фестивалі туылады. Бұл Өзбекистан фестиваль арасында Жанны ерлады. Сонан бері достық тұттық, таныстық. Сонан бері біз телевидение аштық, стриминговый сервис. Бұл ел олардың өзбек қадаштарымыздың ойына келді. Халық ара фестиваль етпеге. Сонда олар тоқтастылар шақырма Қазақстан Республикасын, Азербайджан, Таджикистан, Өзбекистан, Россия. Жаннаға маға тамасқа шықтылар, бізге хат яздылар. Сол хатқа көрі біз бармаға өз ниетімізді айттық, келіңіз деділер. Алла бұйыртқан болса, 29-шы құрал айында Бухара қаласында, стадион Бухарада 20 000 адамға Алла бұйыртса сол фестиваль болайық. Соның ішінде Жанна Мусаева Россия атынан, Ноғай атынан ерлаяқ, мен жүргізуші екім, басқа бір өзбек азалия деп яс қызбан, екеуміз сол фестивальді жүргізуші екіміз. Машалла болсын, жолыңыз болсын, Даниал Аруха бар. Мен сұрағым келеді ағана, не шақылы қатынасушы болайық тонды, оның өлшемі қай дейді? Өлшемін мен білмеймін, маған айттылар стадионда 20 000 адам болайық деді. Сол бір жүрегімнің бір қорқынышы болып тұр, онша адам алынды бірді жүргізбегім. Үмітленім, әзірленім, шалсам. Талапланам, ойлаймын, соны ызы болар деп ойлаймын, соның барады ма етеді деп ойлаймын. Егер дейін бәрісті әру кетсе, маған ол әлде бір дәреже, сол мұратым бар, Алла бұйыртқан болса. Алла қайтса, әлбетте барғаннан соң бір ару бір зат алып барғым келеді. Не затлармен барасыз, зерлер алып бара жатырсыз, жанына зат жерлеқті. Жанына екі Ноғай жерлеқ, Янаман әлде бір жер, екі орыс жерлеқ, сол жерге тоқтастық, қарап-қарап ойырлар келісер деді біздің халыққа деді. Онда бас мәнесі өз мәдениетті көрсетпегі. Сол күрі жанны міне екі ерман Ноғай халықты көрсетек, екі орыс ерман Россияды көрсетерді олейм. Мен орысша жүргізетекім, әне қыз өзбек жүргізетек. Ең бұлай, біз таныспаға да барамыз. Солдан соң бізге өзіміздің тілегімізді айттық. Біз міне Қарақалпақ дос халқымыз бар, соларға да айтыңызда біз келеміз деп. Сол күрі айтқанда Қарақалпақстан Республикасының министері, мәдениет министері шақырды, бірше келіңіз. Онда да бір фестиваль өтпе, тоқтастық. Ол фестиваль басында ойда жоқ еді. Ама онда мен қатынасушы болайық, онда мен Ноғай стендап айтайық. Өзім білетін ғой, маған айттылар біраз кесіп, бір 5 дақиқа кессең, әрі балалар деп соны кесіп, әлі үйренетін. Вот онда біз өз мәдениетімізді көрсетеміз. Неге десіз, бізге жолдас халық, біздің телевидение меморандум салайық болдық. Телеберулермен ауысармыз деп ойлаймын, қатынасармыз деп ойлаймын. Сол мұрат бар. Икон ұзақ ел әдетінше бір кішке соқпақтан басланады, Даниал. Сол ұзын елінің кішке соқпағы болсын, сол сен көп затларға етіскесін сөйлеуге күнде. Айтып озған заманда, мінен бізде Ноғай арасында, әлбетте Ноғай тілінде бізде берулер беріледі көп елден бер. Ол тек бір кесек заман, басқа мүлетлерден дей болып бізде бар дейін дей. Ама сен бір яңылық қырғыстың бізім телевидениеге Ноғай тілінде Ноғайлар ақында 24 сағат суткасына баратаған сен телевидение аштың, аты да әлемет, достар, оны аты азыр бор еді неше елден бері. Сотыма қайт баратса құлықларың, не зат яңылықларың барды? Құлықлар әрі барады, күнінгі бізге қосылай береді біздің қарашыларымыз. Әлді әлбетте халық үйренген жоқ, міне халық біздің телевидение телефонда да, телефонда халық үйренген. Ясы көнек біраз қиын болады, телевизорда біз әрбір телевизорда жоқ, интернет болу керек телевизорда, басқалай біз көрсетіп болмаймыз. Сол күрі, міне соға халық яң-яң үйрен кәдір, Россияда озат бар, стриминговый сервис деп, міне көп мысалылар бар, басқа HBO, Netflix деп, мировой затлар. Біз созат еттік Ноғай халқымыз, мен күйізденім соз біз еткерімізге, неге де, десе басқа мүлеттерді біздің яңыздағыларда озат жоқ, бізді бар. Қайсы ерді де, қырда болсаң, үйді болсаң, қонақта болсаң, телефон шығардың қарадың. Сол құлық әрі үйреді, әлі біз яңы телеберулер шығардық, міне
Тек 3 күн арянда ноғай караоке шығардық. Бізде ноғай караокеден өмірімізде болмаған қарап ирамаға болады. Соның ішінде міне бір 10-12 жер шығардық. Асаудың жерін, Зухра Болгарованың жерін, Мырзабек Калибаевтың жерін, Әлби ағамыздың жерін жатқан жер ақ болсын. Ирамаға болады сонда қарап тұрып. Осыны шығардық ноғай тіл үйрету міне бізге Союз жазушылардың Россиядан азғысы Сәлімет Ахматна Майлыбаева жазды сценарий. Яз қыз оқытушы ноғай тілін о сөйледі. Біз әру сьемкеттік түрлі түсілер балаларға ыспай болсын деп ноғай тілге үйретеміз сонда көшіруімен бар сонда. Оны басқа міне авторский программа шықты Zoom-да етеміз сол достар ТВ-да болады. Ойлар баста көп міне заман болға еді, күш болға еді, денсаулық болға еді. Басқалай алдыға жүре береді Аллаға шүкір боламыз. Адамлар, яс адамлар бүтінде міне интернет арқылы бұл нәрсе сенің аудиторияң, яс адамларға бар көбісі қарайтындар. Қалай жолығады, қалай қарайды, қай өздерінің бір ойларын айтпақ, өздері қатынаспаға сүйетіндер бар ма? Бар, міне мен жүрген жерде маған міне бізді қосылуға Bir iki dakika gerek televizyonda kosulu için ondan nömer kartını yazı görek. Bala ait basan halk soğa yegirlim miydi kosulunda? Mene meni körse oramda böyle tohtattır. Mene maa kosu bir şey diye koyadılar. Ne ayta mene bulay bu tınış pop tekan şey değil. Ne ayta elbette tınış. Olar oraya da bir kıyın zaat oraylar. O biz öyle zaattı o praktika mene kosulu praktika. Onun bizge banklar oylağın. Yumani dip servis var. Bizim zaattı o. Men oylamış çıkarmam onu. O biraz 2 минут 2 дакыйка сонда кыйланса, сонун сау яшы сол яшы отуу сол адам караан шакысы болуп турат. Өз ар сайын иштеп турат. Ол любой заман ашып карамы болот. Согор ястар жолугадылар, ар дайым айтып турат, мынандай керек деп. Айхай да көп зат жетпей. Мисалы айтканда спорт бизге жет, бизде хабарлар бар. Сонда спорт киргизсеңиз, ястар спорт алат дейдилер. Ызгы заманда чыкты мине Альберта Сонида сон спортка деп күчү сүйүүлөрү бар. Біз сол айта алмаймыз, біраз қиын. Әріп неге десе ноғай халық шашыраған болса екен бір жерде корреспондент журналистті жүріп тұратаған біз оны алардық өзімізге штатқа а бізді корреспондент андай болу керек мындай болу керек біраз сол біраз қиын болады енді біз видео материалдарды тілеп сүйтіп шалсамыз етпеге менің аңлауыма көрі көбісінше әлде мында сенің түзген телевидениеңді өзінің халқын сүйгенін яна ұрған айтқысы келген адамдар керек соты ма кімдер құлық өтеді бүгін сенімен бірге яныңда адамдар кімдерді бізде міне студия достар бар сонда міне біз тойларда менімен ішінен келдер солар сонда табылдылар басқа міне мысалы айтқанда тарих дерісінің оқытушысы арыстан досым бар ол менде режиссер болады ол менде жүргізуші болды міне ақыл ұятақ шоу деген масқарашы программаның жүргізушісі болды Айнар Нұргешева да бар бізді қыз міне Горький институттарға литературный танитан болсаңыз ол Ульяновсты жашайды Ульяновсты ол тұрып ол біздің редакторымыз міне әлгі телевидение несі әру онлайн қай жерде екеніміз басқалығы жоқ қайда отырмады боламыз шөлде қырда қайсы қалада басқа елде телевидение жүргізбей болады мен үйде тұрып ноутбукта айтамын сол бәрі затты мысалы айтқандай я да жолда ашып етпеді оған срочно біз керек десе маған звондайды айтады данил мен сізді ауыстыру керек еді интернет кіріп тұрып сонда ете қоямыз сол затты офисіміз жоқ бір жерде офистің мұрадымыз бар керегі жоқ пока бізге артық кетсе ойлаймын сол жақ жетерміз деп ойлаймын керек ноғайды көп көрген жерде бар жерде бар жерде шөл біздің офисіміз шөл тура айтасың данил міне атың сені сөйлеп белгілі неге десең сен мажаларды жоғалттың демей бөлек бар жерде де сол тойлардың арқасынан болсын қайда ноғайлар жашайтын бар жерлерде де боласың ама сенің ағыңнан көп зат білмейміз қай жерде оқығасың қай жерде жашағасың туғасың атаң анаң дегендей әйел ақында қайсы ауылдансың да өзің ақындасы айтсаң екен айтайын қиынты мен яңларда ясым болды қырық ясы сонда мен жазғанда көбісі айтты былай екінші былай екінші мен мақтын білмепті екенлер бізге биографиям жазғаным сонда мен 82 жылы туғанмын дагестан республикасында қарағас ауылда тұрғанмын қарағас ауылда екінші классқа дейін оқып соның үшінші класста мен күнбатар ауылға көштім күнбатарда көп жашағанмын былай айтқанда ата жұртым қарағас ана жұртым күнбатар мен солай болып қойды ама күнбатарда ясылығым кетті де міне ақылым бар заман кетті сонда достарым нелерім көп сол көріп оларды ойлаймын міне біраз өнерім бар онда ол ауылдан білесіз әбиде шыққан неде шыққан өнерлі ауыл деп саналады күнбатар міне біздің айгүл жұмағұлова сол көріп сүйінемін сіз зухра сіздің болып қойсыңдар сіз сіздікі болып қойсын ол күн мында сізге яңа жылға келгенде төрт артисті файда шақырған арасында үшеу күнбатар болып шықтылар бас түрлі түрлі жерден келгенбіз айгүл махачкадан айгүл махачкадан зухра мына мен есігіден келгем қараса маяда барды арамызда фарид айтады бәрде күнбатар болып қойдашы ызында солай болып қойды вот сонда оқып мен осы школада мектепті біттім дагестан үкімет университетінің биологический факультеттарын мен
биологияның оқытушысы. Ә бүгін оқытпам биология. Неге десе біз тоқымыз оқытушылар нелер? Мен де сол кісі сұрап кеттім де, ама жүрегімге бармады. Сол мен сату сарасында көп іштедім, мен дүкендерде көп іштедім. 33 жасымда есіме келді, ерлағым келеді, жүргістім келеді етеді деп, халқыма бір ес қалдырым келеді деп. Сол мен ойға келіп, студия етіп келдірмін. Сонан бір яшауым мен жүріп тұрам, жолда яшауым әрдемді халқтың арасында, халықпен таныстым, еттім. Пайдакалерим, акаратамды бойымда бар. Эткен затларым. Машалла, а сен өзің, мынадай бір бізде айтамыз, мен бәне айтып оздым, сен шоумен деп. Сотум, кішкі күлкілі хабарлар айтпаға, стендап деп айтыла түсілену, басқаша түрлі масқаралар деп айтамыз. Сол манда карлейсін, сол манда әзірленгесін, икон сахналарда да сен өзіңді көрсеткесін, КВН мен даласқасын, тек біздің құралымызда ту, мен білемен басқа Қазақстанда да неде де қатынасқас, ем игі яқтан да көрсеткесіз. Өнерлі әдемсін, Даниял, көзің тұрып айтпаймын, сол затлар манда, сол яқтан да қайтып барады құлықларың бара мекен, тоқтатқа йоқсын құлықларыңды. Стендап болған шақыл 4 жыл ярым болды. Мен 4 жыл кетті. Халық айтады, қайтарлы, қайтарлы. Екіншісінде бетінегенде 9 концерт бердім. Арасында икон қалалар да бар, Сургут та бар, Аншлахинадық, Оренгой, Астрахан. Басқаламыз Москваның ортасында сол концерт берді. Халық келді, сау болсындар. Стендап ярады, неге десе біздің халық өз-өзіне шеттен қарап оға дейін болмаған. Біз сатира етіп еткенде, басқа стендаперлерді көріп нетіп, сол халыққа пек ярады. Сол бүгінгі күнде сол концерт айландырып тұрамыз. Халық уже яттан үйренген ғой басқараларды. Құжы затларды. Соны қайталамаға әлді сүйем, амма құлығы бек қиын. Аны мені әрбір еді мен телефонда язып тұрам, мені зәмбет кетін зат бар, программы соны язып тұрам, мені масқара естім. Оның босын бәрінде қосу көрек, оны яттан үйрену көрек, екі сәттік материал яттан үйрену қиын тәніш құлықты. Ойымда бар, мені қыста халқ кел кесең, сыртта да болып, масқарда болып, яңлады кесең деп айтады. Сол көрі ойда бар озат, ету көрек, халықтың арасы жүрсе етті дозады. Есті көріп, масқаралар есті көріп. Біреу бір зат дейді, біреу бір зат дейді. Тойда неді көрім, тойда неді көрім. Оның бәрін де ясса, мен бірінші концертте болай едім. Маған бір Бадыржан Тастоққайым етті, Емірқа Тастоққайым етті. Мен ойлағаным басында. Неге десе мен оның ақынын айтамын. Онда ат та айтылады, онда масқара да, онда ыршығат та бар біраз. Сол бір біреу өзін таңдар нетер. Мысалы айтқанда мынау деген масқара бар еді. Мен айтамын, біздің Ноғайдың уникальный халық деймін. Бізде тойда сөз бермесең, өкпелейді. Берсең сөйлемейді, қойсаң дейді бізге. Тура, шүне. Сондай халық. Не керек дейді, мен айтамын, бұл халыққа не керек? Мен өзім жүргіздім. Абайым дейді, берейін бермеймін сөз. Әне атын естісі болады, әне атын естісі. Успокоить істеді, оф, айттылар, болды. Мен ұмытқа жоқ болады. Ұмытқа жоқ болады. Қойсаң деп қой. Қарады. Ондай масқаралық көп, енасаң міне көп бар. Осын әлде бірсі айтып қалайын, міне ызғы яңларда бір хатынан естім айтады. Алдын дейді біз бала заманда. Біздің ямызда, біздің ата-анамыз, біз аңламасында, біздің ямызда орысшалап сөйлейді. Біз орысша білмейміз де, ауылда көматарда яшаймыз. Әлі бала аңламасында ноғайшалап яна сөйлейміз. О, үшін, ой ашадан алынған зат. Өкінішкі солай болып тұр. Өкінішкі, күлкілі. Керек болса да, білесің ме сен несі айтайын, Даниил? Адамларға сөз атлар керек не десең, өз тіліңдегі қажау, өз тіліңде масқаралап сөйлеген, міне басқа тілде сен де міне барымызды сөйлеп басқа тілде қарасақ та ондай ту өзің мүлдетің өзің туған тілің десең ем сөйлеу қиынлы яшауды әлбетте сондай күлкілі затларда керек бол не десең адамлар біраз ойларын біраз босатқыларда келеді біраз күлегілерде келеді ойнағыларда келеді дегендей а әйелің ақынан да істесем екен Даниял қай дейді өзің міне түзген әйелің сәбилерің үйде балаларың барың қай дейді әйелім қатыным бар екі балам бар бір ұлым сөйлейді сізді біз кедім деп айтамыз бір қызым бар ұлыма 15 жас қызыма 11 жас есентүке қалада жашаймыз әйелім үйде 8-ші класта икон кедем оқиды қызым 5-ші класқа алып көші жатыр выпускной класс әйелді өкінішке әрдемді бола алмаймын қырда көп жүрем құлдығым сондай болып қалды ама әрдемді талаптанам келіп айтпаған ноғай заты көрсетпек әліміне кедім ноғай үйренгісі келеді мені көреді оған дейін міне ноғай затқа тартыныс жоқ еді мен сатуда істеп жүргенде ұмытылдым әлі ноғайша үйде сөйлейміз кедем ноғайша сөйлейді қызым яң үйреніп жатыр біз тұратын қалада ноғайлар тұрмайды сол кәрі бізге біраз қиын болады ноғайша әйтпек әйелді тек ноғайша сөйлейміз үйде ноғай тема айтылады мәселе көтерілі нетеді сол кәрі кедем де міне үміттенемін жоғымды алмаса да мен енді айтпай ақ болмайды біраз өзін ноғай екі ұмытпаса мен соған разы
Sağ ol Daniel, kötür men sağa iyilikler sağınamın, yolun aşık bolsın. Mine kele atırgan yol şıyak boğan mıradınızğa da yetip, süyünüp qaytqan Allah etsin. Ondan da iyi xabarlar estirmiz dep men senemin. Em seni bizim sahnalarımızda, bizim tele efirimizde, bizim radio efirimizde iyi estirmiz dep senemin. Alimat sağ olunuz. Bär tamamlaşdıraq ikon salam, isi salam berim. Uzbekistan isi salam adı bererim dep oyumda. Bizden de ber. Sağ ol. Yaxşılıqdan. Thank you.
жолдаслар, сонунан биздин бүгүнкү берүүбүз соңуна келди. Мен болсам сиздин эртеңиңизди аманласамын, жакшылыктан калыңыз.